мың бір түн хикаялары айуан тілін білетін дейхат. малы сай көңілі жай бірақат, бір дихан болыпты балам деді өзір қызына ол жан жануарлардың барлығының тілін білет екен бір күні мал қорасындағы малдарын көргелі келсе бір өгіз есектің алдындағы шөп жемді көріп аузының суағып, қызығып мұнан айтыпты есек сен біздей еңбек те біз таң атқаннан күн батқанша айдағанымыз қос сүйрегеніміз жер ағаш ағаш қажай-қажай желкеміз көн тақа болды аяғымыз ауырланса жегеніміз таяқ сөйтіп жүріп қорегіміз сенің мынау жеп тұрған шөп жеміңнің тасталасынан да жаман сен бос жүріп осы сияқты рахатқа тұруыңа не себеп біз жер қыртысын аударып жүріп сенің тастан таяқ тамақ жеуіміз керек пе сенің бар бітіргенің анда санда қожайын сені жақын жерге мінеді қайтып келсең мына сияқты шөп пен жемге тұмсығыңды тығасың да тұрасың біздің таңымыз бар сенің күнің рахатқа есегім білесің бе бізден не күн көшерін деген оның жауабын есек былай деп беріпті өгіз өзіңде де ойламаушылық бар мұңтаңдап жүре берсең де мойын тұрық өмірде мойыннан түсер ме енді сен менің мынау ақылымды ұқ мойынтырықты мойныңа салса қылжиып жатып ал ұрса қайтем деді өгіз ұрса ұра берсін селт етіп басыңды көтерме шөп салса жеме су берсе ішпе сонымен бірнеше күн мойның босап жаның сая табады деді есек бұлардың бұл әңгімесін қожа түгел тыңдады айуан болса азаптан құтылу үшін кеңесіп отырғанына таңырқады мұның артынан қызығын көрейін деп үйіне кірді ертеңіне өгізді қоса жегейін аузынан су ағып ауырып қалыпты түнде салған шөптің талын татып алмаған бұл сияқты халін көрген қосшылар барып қожасын айтты олай болса өгіз демала тұрсын оның орнына есекті сыңар етіп жер жыртыңдар деді қожасы өгізге парлаған есекті қасқарайғанша қосқа салды таяқтың да неше түрін жеді түн болғанда сілеппесін шығарып қораға кеп байлады аяғын әр әрең басып қалқиып тұрған есектің жанына өгіз келіп досым халің қалай деді есек нәрсе айта алмай сілесі құрып ол өзінің кешегі айтқан ақылына өкінішті еді есектің келесі күні көрген хәлі де осы болды кешке шейін дамысыз айдаған қос жыртқан жер шымбайына қатты батты аяғын тоғыстыға қораға әрең жетті еңсесі түсіп кенеуі кеткен есек досына өгіз жақындап халі сұрады мұнша неге жабыр қаптырсың деді досым ай несін сұрайсың мен шаршап жабырқап тұрғаным жоқ мені қашытқан басқа қайғы жанды зат өз қайғысы өзімен болса бір сәрі ақыл айтам деп өзге біреудің обалына қалған ақ жаман екен деп есе қабағын шытып тағы сөзін аяғын созып сен бийшара екі күннен бері от жемей су ішпей жаның азапта болса да сая тапқандай еді енді арамдықтың құйрығы көрініп тықырдың үлкені таянды қожайын бүгін малайларына мынаны айтты ертең өгізді қоса жегіп көріңдер егер жарамаса етін арықтатпай сойдыратып саттыру керек деді ол оны жай салған жоқ қаланың белгілі бір қасабына сөйлесіп қойды еркің екінші біреудің қолында болғанын жаман екен сатам десе сатады соям десе сояды сен бишараны жоқ жерде сойып тастап болымсыз ақыл айтып қаныңды төгуге себеп болам ба деп қорықтым үрейім ұшып ажарымның келмей тұрғаны осы деді есек айуан тілін түсініп қызығына түскен дихан есек пен өгіздің кеңесін ерін тыңдады да жүрді жәндіктің жанынан тәтті несі бар суық хабарды естіген өгіз жапырақтай қалтырады Досымай, енді қайтейін деді есекке жалбарынған дауыспен қайтесің байғұс әлде болса да жан қалдыруға жағдай бар алдыңа салған шөптіше, же суды іш өкіріп ойнақ салып қожайынның көзіне түс сөйтсең сені қасапқа бермейді деді есек бәрекелді досым сен болмасаң жоқ жерде өліп кетуге азақ қалған екен ғой айтқаныңды істеймін деді өгіз осы ақыл таң атқанша орындалып қосқа шығар мезгілде әлсіз есектен мазасыз кеткен қосшылар қожасына бүгін өгіз тәуірленіп қалыпты өкіріп ойнақтап жүр қосқа өзін апырса қолай болады екен апарсаңдар апарыңдар есек үйде қалсын деп рұқсат берді қожайын жер басына жетектеп бара жатқан өгіз қақпаның алдында қатынымен келіп тұрған қожасын көргенде құйрығын тігіп басын жерге салып ойнақтап тағы да өкірді есектің ақылының осынша жерге жеткені ойына келіп қожайын қарқылдап тұрып, тұрып күліп алды мұны көріп қатыны байғұс саған не болды өгіздің ойнақтап өкіргенін бүгін көрдің бе кісі деген осынша бет алды күле бере ме қане осы күлкінің не екенін түсіндірші бізде де күлейік деді қабағын жытып сұрама қатын мұнда бір гәп болып отыр бірақ оны кісіге айтуға болмайды деді мен ол гәпке түсінбейді дейсің бе деді тұлданған түспен байын ала көзбен атып сенің күлкің өгізге маған менің үстімнен жүрген жүзікшелерің есіңе түсіп күліп отырсың оның несін жасырайын деп едің деп ашуы қоюлана түскен долы қатын бұл жанжал көпке созылды жасынан қосылысқан жар жолдасы бұрын арасында араздық болып көрмеген қатынмен өте тату тұратын еді дихан жүзекше деген пәлені бұрын айтып та ойлап та көрмейтін сияқты еді енді жоқ жерде жайын айтпаған күлкінің ретіне көңілін қалдырып алды оның түйіні тек осы күлкінің себебін айтқанда ғана шешіледі оны айтса өзі сау қалмайды өйткені оған тіл үйреткен сүлеймен сен мұны еш адам баласына айтпа егер айтсаң өлесің осыған риза болсаң ғана үйретем деген мақұлықтың тіліне жерік болған дихан соны мойнына алып үйренген міне бүгін дихан екі айрық жолдың қоспасында отыр оның бірі күлкінің себебін сұрап айтпаған күнде бетімді бер сені жырқылдатып күлдіріп жүзекшеге мәз күліп қоя саламын бүйтіп қатын болып байға балаға ие болғаны Адыра қалсын деп тұлданып отырғанда қатынға тұлданбасаң тұлымды кес қатын болмасаң қараң батсын деп гүлдей жайнап отырған өмірінің ойраны шығып өзі аман қалу екіншісі отбасының тыныштығы үшін өзін құрбан етіп сырды шешіп беру серт бойынша ол дүниеге сапар ету Өлі. дихан көп ойланған соң сүйікті зайыбына бұл күлкінің жайын саған айтуға аянбаймын бірақ оны айтсам өзім өлем деді қатыны етіне от басылғандай ыршып түсіп ерінің кішірие сөйлегені оның ойы шын екенін көрсеткендей мен білмей отырғаным жоқ сүйікті кісілерінің атын айтып сырын шешкеннен саған өлім жеңіл екенін біліп отырмын балаң да бау бақшаң да өзіңе ел жақсысын жиып талақ хатымды бере ғой деді толып жатқан тауықтай балапандай баланы шулатып қатынмен айырылысқаннан өзінің өлгенін артық көрді Дихан бала шағасын жинап өзінен кейін қалғанда тіршіліктің беті қалай болатынын айтпақшы болды өлімге мойын сынып дәрет алғалы далаға шықты толып жатқан қоянды мекені қоразыны араласқан тауықтары да бар қо қоқо деп мәз болып жүр әй несіне мәз боласың бүгін қожамыз қатынынан қысылып сырын айтып өлгелі отыр сен оған алмайсың ба деді жоқ мен ол үшін налымаймын деді қорас келтесінен қайырып өйткені өлсе ақылсыздығынан өледі қатын дегенде жалғыз ғана қатыны бар тауық бас мен менің елу қатыным бар мен солардың бірін сыйлап бірін қинап сысам егер соның бірі бұра шықса қанатымды созып жіберіп тұмсығымды төндіріп қайырып алам тіпті болмаса желбезегімнен тістеп шырқыратып жанын көзіне көрсетем ал ол адам адам бола тұрып жалғыз қатынды қайырып ала алмай өлгелі отырса оған не аяныш керек өлсе өле берсін егер мен қожайын болсам мына тұттан бір сынбайтын шыбықты кесіп алып жеке үйге қамап алып сояр едім сонда ол қатын а тоба қара тоба әкежан үстіме қатын алсаң да үндемеген болсын дер еді дәрет алып отырған тиханға қораздың бұл ақылы дөп келді көкейіне қона қалды тұттың сынбайтын шыбығын қолына ұстай үйге ау айтқаныңды айтасың ба жоқ елжиып бет қағазымызды бересің бе деп ала көзімен атып ожырая қараған қатынды басың көзің демей соя бермеспін бе күтпеген жерден бас салған таяқтан қашып құтыларлық тесікте табылмады есінен танып сойылға жығылды ес жинап көзін ашқанда таяғын көлгенең ұстап ентігіп ашуын әлі баса алмай қалшылдап отырып байын көріп ал мен ақ тәубе қылайын қартайғанда кәрі бос жырға шығарады деп бұл да болса құдайдың пешенеме жазған шығар ентікпей ақ қой сұрамағанымыз болсын деп ашу аралас жеңіліс тапқандық әуесін шығарды әйелі сөйтіп өлімнен аман қалыпты қызым сен де деді қызына уәзір мақұлық тілін үйренем деп өле жаздаған дейхан сияқты неге күлгенін сұраймын деп таяқ жеген қатыны сияқты болып жүрме қызым әке мені патшаға апарып бере бер мен олар сияқты орынсыз орға түспеймін мен ойыма алған жұмысымды орындап шығып шығатыныма сенімдібо отырмын еш уайымдамай патшаға апарып тапсыра беріңіз деді шахаризада сұлу амалы қызы құлшынып отырған соң әкесі көнді уәзір патшаға келіп қолын қусыратып тағаның аяғына тәжім етіп болып тақсыр сізге бүгін алма мойын бір ару таптым ол біз сияқты құлыңыздың екі көзінің бірі ол сізді өзі қалады сіздің ұлы құрметіңіздің құрбаны болу мойнына алды қызымды алдыңызға келуге рұқсат етіңіз атақты шахаризада сұлу патшаға бұрыннан ақ мәлім еді ол үлкен уәзірдің қызына басқалар бара алмайтын болған соң өзіне тапсырған сондықтан бұл тілекті патша қайтармай қабыл етті шахаризананың сіңілісі дүниязаданы да жанына шақырып мен патшаның жанына барғанымда ілесе барып апа сізде ертегі етіп айтатын көп әңгімелер бар еді ертең өлгелі отырсың соның бірін айтып берсең болар еді деп тілек ет сонда мен патшадан рұқсат болса айтайын дермін егер патша рұқсат етсе әңгіменің аяғының ең кемі екі жылға созыларлықта етіп бастауым керек мүмкін әңгіменің сылтауымен мен бұл өлімнен аман қалармын деді өзіне серік болуға лайық туған сіңлісі дүниязада әңгіме бастауға себепші болу міндетін мойнына алды күн батып дүние кештің қара пердесімен жабылды патшаның қыза келуге тағайындалған жасаулары арқылы уәзірдің қызы ордаға келіп жетті шахаризаданың атақты шырайын көруге құмартып отырған патша оңаша үйіне барып қыздың бетіне жапқан пердесін ашуға асықты тақсыр сізден бір тілегім бар егер қабыл етсеңіз соны тілер едім деді шахаризада оныңыз қандай тілек деп сұрады патша менің бұл кіріп отырған үйімнен жүздеген қыздар о дүниеге сапар шекті мен де солар сияқты жарық дүниеге ұзамай хош айтатын жанның бірімін бұрынғылардан айрықша менің жанымда қалдыр деп тілемеймін атамыздың қартайғанда көрген көзінің ағы мен қарасында екі қыз едік артымнан ерген жалғыз сіңілім дүниязада бірге келіп еді есік алдында қалды соны өзім өлгенше дидарын көріп отыруға рұқсат етіңіз деді шахаризада патша бұл тілекті оңаша үйдің сұхбатынан кейін қабыл етпекші болды ұзамай ол тілегі орындалып дүниязада апасының қасына кірді ол өз міндетін орындауға асықты апа жездемнің ұстаған серті бойынша күн шықпай өлуіңіз керек аз ғана қалған өміріңіздің ішінде көп айтатын ертегіңіздің бірін айтып беріңізші артыңызда қалатын менің мейірімді қандырсаңыз қайтер еді ол сөз менің мәңгілік жүрегімде қалсын деді дүниязада апасы патшаның бетіне қарады рұқсат етіңіз айтайын дегенде ишаратпен ұйқысы келе қоймаған патша әңгімеңіз қызықты болса тыңдап көрейік деп рұқсат етті жер жүзі халқының тілінде түгел айтылатын атақты мың бір түннің әңгімесі осылай басталды бірінші түн сапарға шыққан саудагер ей ұлы бақытты патшам дүниенің ащы тұщысын татып жақын алыстағыны шаһарыңның дария шөлдерін аралап көп жүретін бір саудагер болыпты бір күндерде осындай бір ұзақ сапарға шықты саудагер күн шыжып тұрған шілденің ыстығы еді аспан айналып жерге түскендей тымырсық ыстыққа шыдай алмай бір жаяу жалғыз ағаштың саясында дамылдады саудагердің қалтасында жүрген азырақ құрмасы бар еді соның бірін аузына салып сүйегін лақтырып жіберді қайдан шыққанын сезбей қалды ма еңгезердей бір дию қылышын жалаңдатып үстіне төніп тұрғанын бірақ көрді саудагер сен нендей тәртіпсіз жан едің құрмаңды жедің бе сүйегін қалай болса солай лақтырдың ол менің жалғыз баламның маңдайына тарс етіп тиді де табан үсті тіл тартқызбай өлтіріп жібердің енді қанды қанмен жауап сені өлтіремін деді дию саудагер састы далбасалап аузына түскенін айтты мен құрма сүйегін жерге тастадым ғой дию еке балаңызды көргенім жоқ тіпті көрмей қояйын құрманың сүйегі тигенде жан тапсырған балаң денеге тимей тұратын заты жоқ ағашты тасты сулы шөлді дүниеде қалай күн етеді ойлаңыз қателескен боларсыз ол басқа бір себептен өлген болар деді саудагер оны елең қылған дию жоқ ұсын мойныңды айт иманыңды сені өлтіргеннен басқа ештеңені қабылдамаймын деп жалтақтаған қылышымен шабуға ыңғайланды тыңдаңыз дию деді тақылдап қалған өлімге көзі жеткен саудагер сөйтіп сөзін соза берді менің тауықтың балапандай толып жатқан балам бар құмырсқадай малым бар біреуден алашақ біреуге берешек болушы едім мен сауданы қойып еліме барып соларды бір жайлы қылайын балаларыма өсиетімді айтып таластырмай тиісті дүниен, үстін бөліп беріп келер жылы осы уақытта осы ағаштың түбіне қайтып келуге алла атымен уәде берейін сіз осыған мәулет беріңіз деді қолынан келіп қонышынан басатын дейу бұл сұрауын қабыл етті өйткені алдап келмей қалған күнде дейудің оны тауып алуы қиын емес еді саудагер еліне қайтып келіп жолда болған жағдайды балаларына баяндады барлық жұмысын жайғастырып жыл толғандақ, ақ кебінін киіп хаққа мойын ұсынып жалғыз ағаштың түбіне келген еді қанша риза болғанмен өлімнен қиын не бар құлазған шөлді басына көтеріп егіл тегіл жылаумен болды біраз уақыттан кейін бір киікті шынжырға байлап жетелеп алған біреу келіп ебелі себелі отырған саудагерге сәлем берді де сіз мұнда неге келдіңіз бұл дию жайлаған жалғыз ағаш еді ғой деді әлгі кісі саудагер жағдайды түсіндіріп жалғыз ағашты жайлаған диуға жан тапсырғалы күтіп отырғанын айтты ә э, олай болса құтылмайтын құрық мойныңызға түскен екен енді сізді жайғастырып ақ отырғызайыншы деп саудагердің жанына отырды сәлден кейін екі аңшы итті қосақтап жетектеген тағы біреу келіп жағдайды біліп ол да кідірді ол отырар отырмастан қашыр мінген біреу келіп бұлардың неге отырған жайын сұрастырды саудагердің өлетінін естіп ол да қашырынан түсті бұлардың басы жиналған кезде бұрқыраған бір тозаң шығып арасынан жалаң құлашын жарқыратып диюу да келіп жетті диюды көріп саудагер қатты жылады оған көңілдері босап үш жолаушы да жылаумен өтті допай басын домалатып кесіп алғалы жатқанда киік жетелеген орнынан тұрып диудың қолын сүйіп диулардың әмірі өліп қалған перзентіңіз үшін біреудің қанын төккен сізге не болмақ менің осы жетектеп жүрген киігіме байланысты өте қызықты әңгімем бар мен соны айтып берейін егер көңіліңізге ұнаса осы өлтіргелі отырған саудагердің үштен бір қанын кешіңіз деді әңгіменің қадір тұтқан дию айтыңыз егер көңіліме ұнағандай қызық болса тілегімді қабыл етейін деді жалаң құлаш қынына салып үш адаммен бір дию әңгіме тыңдауға отырды Қиек жетек жетектеген кісінің әңгімесі Ей, диулардың әмірі деді ол бұл менің жетектеп жүргенім киік емес бұл өзімнің немере туысқан ағайынының қызы менің қатыным Мұны мен 30 жыл отастым бірақ сол 30 жылдың ішінде бұл еш бір бала томаған. мен де дүниеден баласыз өтем бе деп уайым көбейді амалсыз көп дүние беріп бір тоқал алып едім ұзамай жүкті болды да бір туды сол ұлым бес жасар болғанда маған ұзақ сапарға шығуға тура келді сауда саттық бабымен бір шақарға жол тарттым менің бұл киігім жас әлде әлдекімнен үйреніп асқан сиқыршы екен мен кеткен соң көп күтпей ақ дуалап тоқалымды сиыр баламды бұзау қылып қырдағы мал бағатын сиыршының табынына қосыпты мен көп күндер өткізіп ұзақ сапардан қайттым келсем тоқалымда балам жоқ қайда кеткенін сұрағанымда сен кеткен соң тоқалың өлді балаң көшенің бұзығы болып қашып кетті әркімнің нәрсесін ұрлап бұзық бала атанды айтқанымды тыңдамады деп мені сендірді бұл мен қанша жамандаса да сағынып көрген жалғыз балаға оны туған анасының өлгені үшін көп қайғырмадым амал жоқ тағдырдың жазуы солай болса амал қанша деп көндім ұзамай құрбан айт келіп жетті қала халқы құрбанға шалатын малын әзірледі мен де құрбанға шалатын мал алғалы мал бақтыратын сиыршы кісімен келістім ол қырда болатын мен үйден шығарда қатыныма ақылдасып едім ол болса биылғы құрбанға да менің құрбандық үшін алған сиырымды шалуым керек деп ақыл айтты сондықтан мен сиыршыға құрбанға жарарлық бізде қандай сиыр бар деп сұрадым малшы бір сиыр әкеліп құрбанға деген малыңызды алып келдім сыртта тұр деп әкелгендігін білдірді мен қатынымның айтуы бойынша құрбанды сол жерде салып етін қалаға кетуге тиісті едім сыртқа шығып бауыздағалы жеңімді түріп пышақты қолым алдым бауыздағалы жатқанда сиырдың көзіне көзім түсті оның көзі маған оқтай қаталып сорғалаған жасы бұлақ суында ақты оны көргенде менің тұла бойым түршігіп жүрегім елжіреп бауыздауға қолым батпады айрықша аяушылық бір мейірім пайда болды пышақты тастадым да сен бауыздашы дедім ол бауыздады терісін сыпырып етін жалаңаштады оның тірі жүрген мал екен деген аты болмаса ине де жаншар еті жоқ қу сүйек болып шықты оны бауыздатқаныма қайғырдым не пайда бауыздалып кетті арық етті елге көрсетуге ұялдым малшыға еті семіз басқа бір мал әкелуді тапсырдым малшы ұзамай семіз бір тайынша келді. тайынша мені көргенде байлап қойған жібін үзіп алдыма келіп келді де иіскелеп аяғыма жығылды көзіне жас толып жылағандай болды Әлде қандай өте зарлы үнмен мөңгіреп зарын шаққан тәрістенді оны көрген менің үш жүз алпыс екі тамырым жиі соғып жүйкем босап малшыға бұл тайыншаны болмайды екен апарып малға қос басқа тағы бір семіз тайынша деп бұйырдым әңгіме осыған жеткенде әлемнің қараңғы пердесі көтеріліп нұрлы күннің бозарған сәулесі көрінді шахаризада енді ұлық патшамның мені өлтіретін уақыты таянды мына бозарған күннің жүзін көрмей дүниеге қош айтуым керек ендігі қалған уақытым дәрет алып иман айтуға ғана жетеді деп сөзін тоқтатты қара тастың мөлдір бұлағындай жасы шыққан дүниязада қара көзі шахаризаға қадалып апажан өлер сағатыңда айтылған қызықты бір әңгімеңді аяқтап та мейірімді мейірімді қандыра алмадың ау деп өксіді қайтейін қалқам ұлық патшамның әмірі осылай ертеңге өмірім қалса бұдан да қызықты уақиғалар айтар едім деп жасын іркіп дүниязаданың маңдайын сүйді әңгімені сүйсініп тыңдаған патшада қызық әңгімеге жүйкесі босап өзгертпеймін деген сертті бұйрығын өзгертіп шахаризада сенің бұл әңгімеңді аяқтағанша өлімің тоқтатылады деп жұмсарған райын көрсетті сөйтіп өзі таққа отырып ел жұмысын басқаруға кірісті қызының өлігі қай уақытта шығады деп түні бойы патша сарайының сыртында жылаған уәзір таң аттырды күн шықты бірақ қыздың өлігі жоқ патша ордаға барып тағы да мінгенде шахаризаданың өлімі киімге қалғанын естіді күн кеш болды базар кісілері тарап дүкен жабылды патша да орда жұмысын бітіріп үйіне қайтты ас суын ішіп қызды алып оңаша үйіне кірді махаббат шөлін басқаннан кейін патша таққа отырып шахаризада алдында тізесін бүгіп әңгімесін қайта бастады Дүниезада шақырылып жанына алдырылды екінші түннің жалғасын тыңдау үшін төмендегі описание бөліміндегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсте бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.